Елімізде президент реформалары кезең-кезеңмен жүзеге асырылып келеді. Тың өзгерісті әсіресе білім-ғылым саласынан көп байқаймыз. Солардың бірі жас ғалым жобасы. Жоғары білікті және бәсекеге қабілетті зерттеушілерді қалыптастырып, жас ғалымдардың үлесін арттыруға арналған жоба өңірдегі жоғарғы оқу орнында да жүзеге асырылды. Жұбанов атындағы өңірлік университетте 10 жас ғалым грантқа қол жеткізді. Қазақстан Республикасының министрлігі екіге бөлінген кезде ғылымға деген қаржыландыру мәселесі кеңінен шешіліп, қазіргі уақытта ғалымдардың жас ғалым жобасы аясында оның ішінде 1000 грантқа жуық бөлінді. Қаражат 3 миллиардқа жуық үкіметтен. Бұл жас ғалымдардың алдағы уақытта өзінің үлкен жобаларын іске асыруға мүмкіндік туғызып отыр. Және әлемнің жетекші ғылыми орталықтарында тағылымдамадан өтуге беделді ғалымдар үшін 500 гранттық көлемінде 500 ғалымға үкіметтен қаржы бөлініп, қазіргі уақытта мысалы айтатын болса, біздің жоғары оқу орнымыздан өзінің 2 профессор оқытушылық құрамынан 2 оқытушы, яғни әлемнің жетекші жоғары оқу орындарында тағылымдамадан өтуде.